Әмір Мансұр Карима, шеуі ағайынды. Жетімдер үйінде өскен олардың өмірі 2 жыл бұрын күрт өзгерді. Балалар Ақбергеновтер әулетінің бір мүшесіне айналды. Дастарған, мерекелі дастарған. Тілдері басқа тілде шыққан. Басқа тілде орыс тілінде мектепті оқыған. Орыс балалар үйі орысша. Болды қиындық ауылға келгеннен кейін шөлдірлеп. Ананы үйретіп, мынаны үйретіп, пока не талмай жүрді, енді тфа-тфа, екі ұлым ертерек үйренуге тырысты, енді әжептәуір. Қызым енді бір жылдан маңайында үйренді. Бала ғой, просто енді тағдырлары бөлек, көрме басқа. Әйтпесе бұлар да бала. Енді қалай есің, тал ғой өсіп келе жатқан. Қалай есің, солай қарай кетеді, солай қарай еледі. Алайда бала асырап алу оңай емес, талап қатал. Құжат рәсімдеудің өзінің машақаты көп. Кемі 3 ай психологпен жұмыс істеу қажет. Серік пен Зәмзагүл балалар үйінде айлап жатып, қыз ұлдарымен тіл табысқан. Дискутум дондай, даже білесе біттім өзін екенін білмейді. Орысша сөйлейді, самокат үстіне деп жүреді, көршінің балалары білесе бітті деп келді. Сосын 2-3 күннен барында сразу шүгінішті есеп сатып алып келдім Қарағандыға барып. Балалар ата-ана жылуын бірден сезінді. Содан да болар ауыл өміріне тез бейімделген. Карима үй тірлігіне келгенде тындырымды. Олдар әкесіне қол қанады. Серік Ақбергенов көлік жөндейтін шебер. Қазір Мансұрды техниканы меңгеруге үйретіп жүр. Әмір ата-әпзелдерін жасағанды жақсы көреді. Менің әкем үй тасымасында көмектесіп жүреді. Спорт қабылдайды. Ол көлік жөндеп жатқанда оны анау кілтті әкелім, мынау кілтті әкелім деп мені көлік жөндетуге бауыйды деген ғой. Әке үнемі бізге ембек істетен ерінбей қарын тояды, тіленбей деп үнемі айтады. Анашым бізді осы жаққа әкелген үшін оған көп-көп рахмет. Ал давай деп алып, зейіндерің ашылып қалып. Пока-пока-пока. Пока-пока, жақсы ба қалып қайтыңдар, үйге жүре ме? Мансұр математикаға бейім, спортқа да икемі бар. Ал Әмірдің поэзияға жаны жақын. Ән салып, өлең оқуға құштар. Қостар кетті қоштасып көлеменен, жеременен, таумен, көгеменен, жанымменен тағдырым жазбағайды. Қош айтсар кезінді сенеменен. Мектебіміздің беделді де белді балалары. Мектепте өтетін әр түрлі жарыстарға, тіпті аудандық облыстық өтетін сайыстарға да барып, қатысып, жүлделі орындарға ие болып жүр. Мектеп оқушылары балаларды өте жылы, мектеп мұғалімдері де өте жылы қарсы алды. Ең алғаш келген уақытта бұл балалар қазақша білмейтін, енді орыс тілді, орысша тәрбиеленіп келген балалар қазіргі жағдайда мақалдап, мәтелдеп сөйлегенде қазір өзіңді жаңылыстырады деп айтуға болады. Кариманың арманы әнші болу. Озат оқушы мектеп сахнасының сәнін келтіріп жүр. Мен мектептен жақсы баға алып келіп отқанда, анашым маған мен сүйікті тамағымды пісіреді. Мысалы, манты жақсы көрем. Мен мынаны әкел десем, хоп дейсі атты бәрі алдымда тұрады. Мен далада ойнап жүргенде біреу десе, Ана, үйге барып әкеме айтып қоямын. Өйткені әкем мені бәрінен де қорғайды. Әкемнің, анашымның аладан тілейіп ауыртпасын деп. Кәрима ерке, Зәмзагүл айғайлайды. Оны нете бермеді, көтере бермеді. Көтеріп апырып, көтеріп алып келемін, екі аяғын салақтады. Керемет ерке оқысы. Бұл балаларды іздеушілер келіп қалса мысалы. Ай, білмеймін. Бере алмайтын шығармын да тошына. Үш жылдан астыма жаман үйрер бар. Жұмыстың өзінде қайта қайтсыз болды айтып жатырмын, Кариманы істеп жатырмын. Телефонды беріп ол айқайлап сөйлесіп жатады мені. Өзінің казинода сиырлары бар, бұзаулары бар, бөліп беріп қойғанмын түгеліне. Оны өздері айдап әкеледі, бұзауларын айдап әкеп, сиырларын айдап әкеп. Сауысып сүйтіп жүреді, Зәмзагүлге құрт жайысып,
құрттыңыз, ақшы болады. Өмірімізде күнделікті қолданып атқан, қолданып атқан. Отанасы Зәмзәгүл Ошақбайқызы ауыл мектебінде зертханашы. Физика, химия пәндері бойынша тәжірибе жасап, зерттеу жүргізеді. Ал ана ретінде қамқорлығына алған ұлдарын ұяға, қызды қияға қондыруды мақсат етеді. Енді бір Алладан тілейтініміз енді сабақтарын оқып, енді өздерінің шамалары келген жұмыстарына тұрып, өздерінің бір титімнандарын өмірден адал жолмен тапса деп тілейміз енді.